жатқан барлық достарыма сәлем. Иә, мен 1993 жылы туылғам. Ой! Иә, ас болсын, рахмет, рахмет, көп көп рахмет сендерге, иә. 95, иә, 95 жылғым, бірақ та сол бәрі 93 береді, 93-термен араласқанмын ғой жалпы. Керемет. Өңшең прямой эфирщиктер, Қазақстанның мегабайтын бітірген сендер, ал соңғы сөзіңді айт. Иә, қазір мені атқалы жатыр, қараңыздар. Соңғы сөзіңді айт деймін. Ағай, басымның жартысын атыңызшы. Достар, қазір желіде 50 адам отыр екенбіз, 200 болған кезде мені маньяк ағайым атады. Кәнекей, кіреміз. 186, 195, 200, маньяк ағай, атыңызшы. Достар, енді менің кезегім келді. Егер де сіздер тамаша көрініс көргілеріңіз келсе, қазір мені маньяк ағай атады, сол кезде скрин жасап үлгеріп қалыңыздар. Кетті!